Полицейлердің жұмыстары оңай емес. Балаларды мейрамдарымен құттықтағанына соларға өте рахметімді, алғысымды айтамын осы полицейлерге. Отбасыларына амандық, жақсылық тілеймін. Құқық қорғау органының қызметкерлері балдардың мерекесіне осындай іс шара ұйымдастырғаныңызға рахмет. Енді мынандай қызықты көріп, қай бала полиция болғысы келмейді? Мына балдар, мерекелеріңізбен! Ішкі істер басқармасының ұйымдастырып жатқан мына балалар күніне арналған биылғы 2022 жылғы мереке керемет өтуде. Үлкен алғысымызды білдіреміз сіздерге. Творчестволық табыс тілеймін, еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Әрбір бала, осы жердегі бала сіздердің беріп жатқан сыйлықтарыңызға өте қуанышты болды. Мына жерде не деген керемет суреттер салынды, концерттер ұйымдастырыпсыздар. Үлкен рахмет сіздерге, табыс тілейміз. Ағай, сіз маған осы добыма өзіңіздің қолыңызды қойып бересіз ба? Мен сіз сияқты полицей қызметкері болғым келеді. Ой, жарайсың, балам. Осы өзіңнің армандап отқан арманыңа жете бер. Мен сенен үлкен полиция қызметкері шығатынына және осы полиция қызметкерлерінің арасында үлкен басшы құрамға дейін қол жеткізеді деп сенім білдіремін.